Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен керек арнасы. Жұмыртқаны қай кезде жеуге болмайды? Бүгінде адамдар көп тұтынатын тағам түріне жұмыртқаны қосуға болады. Видео басталмай тұрып, әрине лайк басып, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Қонақ күтерде салат жасасақ та, таңертең жұмысқа асығып тұрғанда тез дайындалатын ас түрі ретінде жұмыртқаны қолданатынымыз жасырын емес. Бірақ көпшілігіміз жұмыртқаның ас дайындаудан басқа пайдасын біле бермейміз. Ал жұмыртқа нәрлі тағам ғана емес, құрамында бағалы витаминдер бар ас. Бірақ оны жеуге болмайтын кездер де болады. Біз осы жағына тоқталмақпыз. Алдымен жұмыртқаның пайдасына тоқталайық. Оның белокқа бай екені мәлім. Жұмыртқа белогы амин қышқылдық жиынтыққа толы. Ол өсіп келе жатқан жас балалар үшін аса бағалы тағамдық өнім болып табылады. Мысалы, суға қайнатып, қабығы аршылған жұмыртқа 73,6% судан, 12,8% белоктан, майлардан, углевод, көмірсулардан, минералдық заттардан тұрады. Дегенмен оның нағыз мәні сары уызында. Жұмыртқаның сары уызында жоғары сапалы белокпен бірге май мен фосфатиттердің темір, жеңіл сіңірілетін кальций, фосфор, А және Д витаминдері бар. Ол майларға, белоктарға, минералдарға және витаминдерге бай болып келеді. Соған қарамастан ол жеңіл сіңіріледі. Осы құндылықтарды жойып алмау үшін жұмыртқаны шала қуырып жеуде маңызды екен. Жасы ұлғайған адамдар аптасына кем дегенде 1-2 шала пісірілген жұмыртқаны аздап уылдырықтап жеп тұрса, ағзасына бір айға жететін қоректік зат жинап алар еді. Біздің жұмыртқа жайлы айтуымыз тегін емес. Жұмыртқаны ағзаны мазалаған ауруға байланысты жеу керек. Мысалы, асқазан немесе ұлтабар жарасында гастрит болса, күніне 2 жұмыртқаны шала піскен күйінде, булаған омлет түрінде, тамаққа салған күйде жеуге болады. Қатты пісірген және қуырған жұмыртқаны жеуге және 2-ден артық қолдануға болмайды. Созылмалы колит, созылмалы энтероколит мазаласы күніне шала пісірілген 1-2 жұмыртқаны таза күйінде немесе белокты омлет түрінде, меренга, ақшақар түрінде де жеуге болады. Егер сізде холецистит, созылмалы гепатит, бауыр циррозы, бауыр мен өт жолдарының қызметін бұзатын сырқат болса, онда күніне жарты немесе 1 жұмыртқаны тамаққа салып қана жеу керек. Болмаса белокты омлет жеуге болады. Тек жұмыртқаны қатты қайнатып, немесе тым қатты қуырып жеуге болмайды. Жүрегі ауыратын адамдарға бүйрек пен несеп жолының кейбір дертіне аптасына 3 рет жұмыртқаны шала пісіріп, омлет түрінде тамаққа салып жеуге болады. Азда болса пісіріп, қуырып жеуге болады деп, жұмыртқаның кез келгенін ала беруге болмайды. Оны таңдаудың да жөні бар. Жарамды жарамсыз екенін анықтау үшін жұмыртқаның жоғары жағына алақанмен жауып тұрып, жанып тұрған шамға жақындату керек. Егер жұмыртқа тұрып қалған болса, онда күңгірт тартады. Өйткені құрамы бұзылған жұмыртқадан жарық өтпейді. Тұрып қалған жұмыртқаны қолға ұстап қозғағанда ішіндегі белогы мен сары уызы араластырып қолға сезіліп тұрады. Кейде жұмыртқаны банка толы суға салып тексеруге болады. Егер ол тез түбіне батып кетсе, онда тұрып қалған деп түсіне беріңіз. Жұмыртқа жайлы біздің айтарымыз осы. Ал сіз жұмыртқаны жиі жейсіз бе? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.